Асыларына телеарнасына Қазақстан Республикасының дін істері және азаматтық қоғам министрі Дархан Аманұлы Қалетаев мырза ресми сапармен келді. Арнаның ұжымымен арнайы танысқан министр техникалық әлеуетке де ерекше назар аударып, негізгі телеөнімдер жасалатын студияларды аралап шықты. Асыл арнаның осы күнге дейінгі жасалған жұмыстарына жоғары баға берген министр, арнаның бас редакторы Болатбек Қожан жүргізетін «Емен жарқын» бағдарламасына түсіп, эксклюзивті сұхбат берді. Енді мен асыл арна телеарнасын баяғыдан білем. Басқа қызметтерде болсам да, арғашанда асыл арнаны қарап, өзіме қызықтанып көріп жүрмін. Сіздердің істеп жатқан жұмыстарыңызға өте жоғары қазіргі таңда менің ойымша қазіргі мүмкіншіліктеріңмен істеп жатқан жұмыстарыңа бір жоғары деңгейдегі баға қоюға болады. Менің ойымша бүкіл мына Қазақстандағы қай арна болса да сол қай арнадан кем емессіздер, жұмыс істеп жатсыздар. Әрине енді бұл арна болғаннан кейін әртүрлі пікір бар, әртүрлі ой бар, бірақ менің ойымша ол пікірлердің бәрі көп адамның білмегендіктен болады. Сол жағынан мен енді бір жағынан өздеріңізге де мына Мұхамеджан бауырыма да айтатын, арнаның жұмысын елге білдіртіп көрсету керек, халыққа көрсету керек. Жұмыс жүйесіне қаныққан министр арна қызметкерлеріне өз ықыласын білдіріп, елбасы жолдауында белгіленген мемлекеттік саясаттың, соның ішінде рухани жаңғыру бағдарламасының асыл арнада насихатталу деңгейін айрықша атап өтті. Сонымен қатар әлем жұртшылығын алаңдатқан діни экстремизм мен терроризмге қарсы күрес мақсатында дайындалған ағартушылық бағдарламалар, Дін істері және азаматтық қоғам министрлігі, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы және асыл арна телеарнасы арасындағы үш жақты меморандум негізінде атқарылып жатқан шаралар жөнінде де жылы пікір білдірді. Сондай-ақ парламент палаталарында талқыланып жатқан дін туралы заңға қатысты сөз қозғады. Ресми кездесу барысында Алматы қаласы әкімінің орынбасары Арман Қырықбаев мырза да асыл арна телеарнасына деген әкімшіліктің көзқарасын жеткізіп, өзінің ізгі пейілін танытты. Ең бастысы мына шындары елдің тыныштығы. Ел тыныш болса, мен ойлаймын, сол асыл арна да дамиды. Сіздердің алдарыңызда үлкен-үлкен мақсаттар қойып отырсыздар, бәрі өз оңынан болып іске асады деп ойлаймыз. Сондықтан жаңағы айтып жатырсыздар ғой, мына Алматы телеканалымен біз білеміз, біраз ішінара бір жұмыстар жасап жатырсыздар. Дүние берсін, біздің тарапымыздан тек қана қолдау. Сондықтан мына белсенділіктеріңіз артсын. Сөз соңында Дархан Аманұлы қазақ руханияты мен мемлекеттік идеологиясындағы асыл арна телеарнасының орны бөлек екенін тілге тиек етіп, алдағы уақытта министрлік пен телеарна арасындағы байланыс нығая түсетіндігін айтып, болашақ жоба жоспарларға табыс, арна еңбегіне жеміс тіледі. Сырым Әуесхан, Манат Ешбай, асыл арна.